Сонымен қатар, экспорт мөлшері импортпен салыстырғанда екі есеге азаяды. Сырттан тасымалданатын тауар 34 миллиард, ал экспорт 43 миллиард долларға кемейтін болады. Толығырақ келесі сюжетте. Биыл сырттан тонналап тасымалданатын тауар көлемі шамамен 22%-ға төмендейді. Нақтырақ айтсақ, өзгенің өнімін сатып алу 34 миллиард ақш долларынан астам қаражатқа қысқармақ. Ал экспорт мөлшері импортпен салыстырғанда екі есеге азаяды. Осы жылы елімізде экспорт көлемі 43 миллиард ақш долларына дейін, яғни 44%-ға төмендейді. Экспорт за 9 месяцев сложился на уровне... Соңғы 9 айдың ішінде экспорт көлемі 61,8 миллиард долларды құрады. Ал импортталған тауарлар мөлшері 31,8 миллиард долларды қамтыған. Бұл өткен жылдың 9 аймен салыстырғанда 14%-ға төмен. Айта кетейін, өндіріс көлемінің және өнеркәсіп өнімдер экспортының төмендеуі және инвестициялардың бәсеңдеуі нәтижесінде көрсетілетін қызметтер саласының көрсеткіші ағымдағы жылда 2,2%-ға төмендеуі мүмкін екендігін жоққа шығармаймыз. Төрағаның келтірген деректеріне сенсек, елімізде өнеркәсіп саласы биыл 0,3%-ға қысқарғанымен, 4 жылдан кейін аталған бағыт 2%-ға дейін ұлғаяды. Айта кетейік, әлемнің 160-тан астам елімен сауда-саттық жүргізетін Алматының тауар айналымы былтыр 16 миллион ақш долларын құраған. Оның басым бөлігі импортқа тиесілі екен. Сырттан алып шақырға 12 миллион долларға тауар әкелініпті. Қалған 3 миллион доллар көлеміндегі отандық өнім өзге елге жіберілген. Өткен жылмен салыстырғанда импорт 17, ал экспорт 9%-ға қысқарған. Экспорт пен импорттың кемуіне қаламыздағы бірнеше компаниялар әсер етті. Мәселен, бидай өнімін Ресей еліне осы уақытқа дейін жеткізіп келген кәсіпорынның келісімшарты аяқталған болатын. Ал аталған компания әрі қарай құжаттық келісімді ұзартуды жөн санамаған. Сондай ақ аяқ киім және көлік бөлшектерін экспорттап келген компаниялар да уақытша кәсіптерін тоқтата тұрған. Ал ресейлік кәсіпкерлер валюта бағамының күрт төмендеуіне байланысты тапсырыс бермей отыр. Әйтсе де Алматы өзге елдерді ұшу қондырғылармен қарқылуда. Сыртқа сатылған тауарлардың келесі қатарында тұрмыстық құрал жабдықтар басым. Сондай ақ азық түлігімізге де тамсанатын мемлекеттерде жетерлік. Қазақстанда жасалған деген өнімдерге Швейцария мен Ұлыбритания, Нидерланд пен Германия, Қытай мен Қырғызстан елдерінен сұраныс жоғары екен. Кеден одағына мүше елдермен тауар айналымының жалпы көлемдегі үлес басым болған тауарлар ол табиғи газ және дәрі-дәрмек, бидай, кондитерлік өнімдер. Айта кетейік, кедендік одақ аясында тауар айналымы былтыр 5 миллиард 200 миллион долларды құраған. Өнімнің басым бөлігі, яғни 95%-дан астамы Ресей елінен әкелінеді, ал қалған өнім Беларусь үлесінде. Әйгерім Ердәулетқызы, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.